референдум өткізуді ұсынамын президенттің конституцияға өзгеріс енгізу идеясын халықтың басым бөлігі қолдайды дейді президент жанындағы стратегиялық зерттеулер институты бүгін арнайы жиын өткізген олар телефон арқылы мыңнан аса адамға қоңырау шалып әлеуметтік сауалнама жүргізгенін мәлімдедіказахстанцев жалпы алғанда қазақстандықтардың жетпіс пайыздан астамы алдағы референдум туралы естіген институт зерттеуінің нәтижесіне қарағанда президент қасым жомарт тоқаевтың референдум өткізу туралы шешімін тұрғындардың жетпіс алты да төрт пайызы қолдайды әлеуметтанушы дерегі басқаша ол алдын ала жасаған сараптамалар электораттың алпыс жетпіс пайызы референдум маңызын түсінбегенін дауыс беруге әдеттегідей мемлекеттік қызметкерлер бюджет саласы жұмысшылары мен студенттер және зейнеткерлер баруы мүмкін деп болжайды яғни ә, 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 ақорда үшін бұл ыңғайлы әрине иә барлығын ә, өздерінің сценарий бойынша өткізуге мүмкіндік алады қажетті электоралдық ә, белсенділіктің пайызын көрсете алады ал азаматтық қоғам ретінде оның бақылауға ә, біздің өкінішке орай мүмкіндігіміз шектеулі сол себепті ә, бұл ақорда үшін тактикалық жеңіс болғанмен де жалпы қазақстан мемлекеті үшін ол стратегиялық жеңіліс референдум сайлау спетті процесс тұрғындар 33 папқа бапқа енетін 56 өзгеріске байланысты қойылатын бір ғана сұраққа иә немесе жоқ деп жауап береді түрлі сайлауға тәуелсіз бақылау ұйымдастыратын еркіндік қанат қоғамдық ұйымы алдағы референдумға бақылаушы жібере ме жоқ па әлі шешпеген ойланып отырмыз дейді мы не будем наблюдать біз бұрынғыдай әр территориялық учаскеге барып бақылау жасамаймыз өйткені оның мағынасы жоқ алда тұрған референдум біздің ойымызша бар болған фикция президент конституцияға өзгеріс енгізуді ұсынды да оны халықпен талқыламай референдумға жіберді оған адамдар дауыс беруі тиіс сондықтан біз әлі ойланып отырмыз конституция которые были предложены президентом қаңтар оқиғасынан соң президент конституцияны өзгерту идеясын көтеріп референдум уақытын бесінші маусымға белгілеген бұл қазақстан тарихындағы үшінші референдум алғашқы екі референдум 1995 мың жылы болған сания тойкен тимур айтмұхамбетов азат nьюс